Жаныңды бар қылған, денеңе дәрмен салдырған. Ашықсаң аспай тойдырып, аңсасаң суға тойдырған. Жәрдеміңе жараған, қабағыңа қараған. Жыласаң көңлі жүдеген, қуансаң көңлі үдеген. Аман болса екен деп Алладан мәдет сұраған. Иығына міндірген 62 тамырын о баста Құдай идірген. Қарыны ашып қалды деп алдыңа тамақ үйдірген. Анадай құбылай қамқорың табылмас мына дүниеден. Опасы жалған дүниеде анадан көргіш болсайшы. Анаңды көңлің сағынса, мұңын бір тартпас болсайшы. سميعنا لما غمينا أجرني محمد عبد الرسول. السلام علينا ورحمة الله. السلام علينا ورحمة الله. برحمتك يا أكبر. ربنا اللهم تقبل. Ben özümüzü bir kıysa kızımın. Жасым 55'ke geldim. Toy жасағалы 32 жыл болды. 32 жылдың енді 20 жылында жолдасыммен бірлікке болдық. Одан кейін жарымдан ауру болып қалғалды. O неше жыл болды. Енді әзір Құдайға шүкірлік. Әзір көп жақсы. Бастапта біздің малдар кетіп бара жатса да айтпайды бізге, ұқпайды. Білмеймін деп. Мысалы біреуіміз бір жаққа кессек те, ол қайда кетті, қайда тұрды деген сөздердің бәрін ұға алмай қалды емес пе? Ұға алмай соныменен жүрді, әйтеу қарап, бір жаққа шықса артынан қарап, артынан жүгіріп қарап, қай жаққа кетті, қай жаққа тұрды, мына тамақты іш, мынаны іш, мына жерге жат, мынаны ки деп бір қанша 5-6 жылдай сондай болдық. Bir күні таңертең тұрсам күн жауып, қатты жауып тұр екен. Содан кейін балалардың бәрі ұйықтап жатыр екен. Соны тұрғызайын дедім де, болды енді ұйықтабасын, енді ұйықтай берсін деп қойды айдап кеттім бетке. Бетке басам, беттегі суық. Әгі баяғы жаз тұрым ғой, әгі сүгік дейміз ғой, енді мұз. Қойдар айдап қайрам, бер айдап қайрам, мал тоқтамайды. Содан кейін сол жерде бір қатты жылап кеттім енді. Мен енді әгі адам сау болса, мен енді мына күнді көрмеймін ғой. Бұл таңертең сау болса осы қой жайып кетпей ме?
Men endi olsunça осы жапаланып осы қойды жайып. Әр бері бетке отырып жылап алдым да бопты енді. Bu da маған енді бір менің де бір енді көретін неменем осы ғой енді қиыншылығым біреу еді. Мен енді бұны неменеге үйтіп отырмын мейлі. Енді Алла тағаланың салғанын көрейік деп қойымды жайып. Тағы баладарға кешке оны айтып біліндірткем жоқ енді. Тұрай, tamam. Gel bakalım. Ha, tamam. Tamamdır. Tamam. Bu bayağı uzun konuşkan koy. Ben ne жерге келем жүрген? Жүрмейді. Кейбір енді бір күндер баяғы жанардар енді біреумен ренжісіп қалса да, біреуменен баяғы төбелесіп қалса да келіп, ой, мен ағам ауыр болып қалды, мен әкем ауыр болмаса баяғы мен мына ұқсамаймын деген ойдар болады екен. Талай айтып жылады. Ой, болды, кім ауырмай жатыр, кім сырқамай жатыр. Енді бұл оған амал жоқ, Алланың салғанын баяғы көреміз. Алланың салғанын. Ay! Енді бала шағам ер жетіп, әзір енді бастарын құрап бір-бірі әзір жақсы ғой енді. Осылардың енді бір тұрмыс құрау жөнінде де. Bir ақылдасайын десең, бір адам жоқ болса, бір басың енді бұны қайтем мен. Бұны бұлай істесем болмай қалама. Бұлай істесем болмай қалама. Деп осы бір кісілейін, бір жалғыздығым тартып ойлап берсем кейде осы не деген жапалымын деп ойлаймын да, енді ден сау болған енді бопты. Басымыздан енді талай істер өте береді ден сау адамның. Sütü mağan birisi ısmı? Немере бермей süt әкетіп бара жатырмын. Ана жаңа құрылысқа.
мынадан коймай баланын денесине жакшы болот. Бала өсөт мынадан сыласа. Суукка жибермейт. Денеси чымыр болот. Осы сылау аркылуу бала өстүп чомулдуруп аркылуу чыйрап өсөдү ғой міне бала. Энжу бала, энжу бала. Ала. Әлди балапан, әлди балапан, ауай, Әзір жасымыз ұлғайып қалғаннан кейін мынандай от жағу, меш жағып отыру, өзіміз баяғы чайды соған қайнатып ішу, дерге көндігіп қалдық та баяғы. Оның ең көп істер сол жерде болды. Соған көніп қалғанбыз, сөйтіп отырсақ, соны жақсы көріп отырамыз баяғы. Алай. Сырмақ тігесің бе? Сырмақ тігесің бе? Ойбай, тігеді екен. Сен сырмақ тіккен қайда? Сен сырмақ тіккен қайда? Сенің әкеңе де сырмақ тігіп бердік. Енді аманшылық болса, Құдайым бұйырса, саған да сырмақ тігіп берем. Апа? Мынау мен шешемнің тіккен сырмағы ғой. Маған жасауға. Мынау деген 30 неше жыл болды ғой мына сырмаққа міне. 30 неше жыл. Мынаның қойдың жүнінен иіріп, бүйтіп иіріп ерінбей мынаның бәрін. Иіріп отырып басқан ғой міне. Ол уақытта мынандай кигіздер аз, ондай көп нәрсе жоқ. Көйлек кез. Осыны құрап. Қолының іздері ғой мынау енді. Осыны көріп, бір шешемізді еске алып қоямыз. Шешеміз тіккен деп айтып қоямыз. Al. Al otur. Мен енді жұмыстардың бәрін өзім істеп, өзім жүгіргеннен кейін, бұл адам іштем ойламайды да баяғы. Мен істеп жатқаннан кейін қақысы жоқ. Мен ғана жүгірдім, мен ғана істедім. Әмәлиятта ойлайды екен. Енді әзір оны менен салыстырғанда кейбір істерге қарап отырсам, мысалы мен ғана жүгіріп жатырмын мынаны. Мынау енді еш нәрсені ойламайды. Деуге келмейді, ұғып отырады. Өзі бірақ айтпайды. Айтпаған менен біліп отырады. Sonra sen özün söylemeysin, bizge айтпайсың, ұғып отырсың ба? Немене болды мұны үйде десек. Бүйтіп жатырсыңдар, сөйтіп жатырсыңдар. Ой, енді онда сөйлеп айтпайсың ба сенде? Десең, сөйлегім келмейді дейді. Неге сөйлегім келмейді? Сөйле, әңгімелес. Десем, мен сөйлегім келмейді дейді. Сөйлегім келмесе де сөйлесең, жазыласың. Дейміз. Сонымен енді
Ming şükürlük жақсы әзір. Maqsuraga git. Maqsura dagi kimden 2300'ge bir koş qarap. Dagi. Kapoştan. Baqtaga çölde qaptı qoy. Ah, Islık. Çiğ. Jirkit, jirk. Kolun çay. Andan ıslak koy. Bir qarap, bir Bir qarap. qaram jirge qara. Allah akbar. wow. Au. Au. Bu adam nereye çok bok etti. Barıp aydap geldin be. Ben sen çok bok bet. Tosa akşam bok bet. Akşam okup apsağım ba. Baqsaq. İyi süyteyin akşam okup apsağım. Zoğurda paylamada. Baylak koydum. Çok kadar. Korağa geldim ha. Endi bir 5-10 yen түсіп енді туыстар кеп қалса ойына бірдеме алып жеңіз деп 5-10 yen берсе қалтасын сап қой. Ақырын жанар келгенде береді. Кіре бет дейді. Содан кейін баладар қалғандар мазақ бізге неге бермейсіз? Сендер үйде жүрсіңдер, жанар оқып жатыр дейді. Жанар оқып жатыр, сендер үйде жүрсіңдер. Менің қызым оқып жатыр. Менің қызым мықты дейді. Tahiyatlı Esselamu aleyküm Esselamu aleyküm Aleyhi ve sellem neşeden la neşeden Muhammed Resulullah sallallahu кейбір өдермен салыстырып ойбой мен мынандай болсам болады екен анандай болсам болады екен деп бірақ бәрі адамның енді маңдайына жазғаны болады ғой соны енді менің де маңдайыма осындай жазған шығар алла тағала мейлі алла тағаланың енді өзі меңгеріп отырғаннан кейін өзінің жазғаны бойынша мен жүріп отырайын деген ойларды ойлап отырамын да жағынан Allah'ın iyisini cevapsız. Seyirdir süzüp ketipsin. Vay aydatsam. Ana ayağına. Kaç.
қарап артымнан, қалдай-ау бір ай қалдай-ау. Үрей-ай дәурен үрей-ай, үмітпен өткен дүние-ай, тектей басым теңселіп, ай терең бір ойлар еңсеріп, ұйқыда тұйқы сен соғып, ұйқысыз өткен түнім